Menin atı jönüm Abdulash Muladysonala. Hazır Levkomiyev atındağı Eurasia Ultuk Üniversitesi Tarih Fakültesinin profesörümün, tarih kılımdarının doktoru. Bugünkü takırımız Kazak Kandığı Jazba Muraları bulmak. Жалпы қазақ халқы үшін, оның тарихы үшін жазба деректердің мәні өте жоғары, құны өте жоғары. Қазірге дейінгі зерттеліп жатқан тарихи жазбаларымызды біз мысал ретінде айтуымызға болады. Мысалы жәнегі Қадыр Қалай Жалайырдың жылнамалар жинағы, Әбілғазы Бахадырдың түркіше жүресі және Шыңғыснама Өтемісқажының. Осы еңбектерді біз айтуымызға болады. Бұл енді орта ғасырлық жәнегі қазақ халқына, қазақ тарихына тікелей қатысты деп айтылатын шығармаларымыз. Бұны енді тарихшылар да, тілші ғалымдар да жақсы біледі. Қазіргі дейін зерттеулеріміз бар. Одан сырт біз Бабырнаманы айтуымызға болады. Бұл да біз жалпы қазақ хандығы үшін, қазақ халқының тарихы үшін аса маңызды шығармалардың бірі. Енді осылардан сырт біз үшін аса маңызды бір дерек көзі әрине Қазақ хандығы дәуіріндегі қазақтардың қазақ хан сұлтандарының көрші патшалықтарға жазған хаттары. Бұны енді әрине қазір біз Қазақ хандығының дипломатиялық хаттары деп айтып жүрміз. Бұлар көрші патшалықтарға жазған. Енді көрші патшалықтарына қайсы дегенде бір әрине патшалық Ресей, енді бірі Цин патшалығы. Әрине, бұдан сырт оңтүстіктегі, мысалы, Қоқан хандығы, Бұхара хандығы, және Хиуа хандығына жазған деректер бар деп айтылады, бірақ бұл жақтарындағы зерттеулер әлі де өте кенже. Ал енді қалған екі жаққа жазған хаттар, яғни патшалық Ресей мен Цин патшаның жазған хаттар қазір зерттелінің үстінде. Енді бұл хаттар біздер үшін аса маңызды дерек көздер. Енді осы хаттардың ең көп жазылған тұстарын ғалымдар да айтады, жалпы 18-ші ғасырдың 30-шы жылдарынан бастау болады. Енді осы кезден бастап жалпы қазақ хандарының хаттары қауырт жазылған. Әрине, оның алдындағы кезеңдерде бірен-саран хаттар болды қазақ хандығы тараптарынан, бірақ көп жазылғаны осы кезеңге тура келеді. Енді осылардың алдыңғы легінде, алдыңғы қатарында жататындары әрине біздің әйгілі Әбілқайыр ханның хаты, яғни Әбілқайыр хан 1730 жылы 8-ші қыркүйекте жазған хаты, бұл қазіргі дейін зерттелген хат, бұл жалпы біздің жәнегі хаттарымыз ішіндегі ең алғашқыларының біріне жатады. Ал енді Әбілқайыр ханды өздеріңіз жақсы білесіздер, жалпы 1748 жылы қайтыс болғаннан кейін орнына баласы Нұрәлі хан болады. Осыған сәйкес Нұрәлінің кезінде де хаттар көп жазылған. Бұл да біздің жәнегі әсіресе батыс қазақ жерінің қазақтардың тарихын зерттеуде аса маңызды тарихи дерек ретінде пайдалануға болады. Өйткені бұлардың барлығы жалпы қазақ хандығы дәуірінде қазақ хан сұлтандары тарапынан қазақтың хандарының орталарынан шыққан хаттар. Сондықтан біздер үшін, қазақ тарихы үшін өте маңызды дерек көзі. Бұл әрине батыс жаққа жазылған тұстар. Енді бірі қазірге дейін анықталып зерттеліп отырған тағы бір хаттардың шығыры. Бұны кейде біз шығыс хаттар деп атаймыз. Бұлар негізінен сол тұстағы Цин патшалығының жазған хаттары. Ал бұл хаттар қалай хатқа түсті деген мәселе туындайды. Әрине, бұлар хаттар жалпы қазақтың сол кездегі әйгілі ханы және Абылай хан, оның кейін үлкен ханның баласы Әбілпейіс сұлтан, осылардың өздері және ұрпақтары жағынан хатталған хаттар. Бұлар әрине жоңғарлардың жойылғаннан кейінгі қазақ хандығы мен Цин патшалығының тікелей қарым қатынас жасауына байланысты дүниеге келген дүниелер. Бұл әрине жәнегі 1757 жылы қазақтармен жәнегі Цин патшалығы ресми қарым қатынас орнатады. Сол жылы күз айында Абылай хан және Әбілпейіс елші аттандырады. Абылай хан 4 елші, Әбілпейіс 3 елші және 4 қосшысы бар жиыны 11 адам. Қазіргі Пекин қаласына сол кездегі Цин патшалының ордасы Пекин қаласына аттандырады. Олар елшілікке барып қайтып оралады.
Осы кезден бастап, жәнегі қазақ хандығы мен Семей патшалығы арасында қарым-қатынас жақсара бастайды. Әсіресе жылқы жібек саудасы қауырт дамиды. Сондықтан қазақтардың жәнегі шегер аймақтардағы жәрмеңкелерге барып сауда-саттық істеуі, мал саудалауы осы кезден басталады. Әрине осыған байланысты екі жақтың арасында қарым-қатынас жақсы дамиды. Сол кезде көптеген елшілеріміз барған. Яғни қан сұлтандар өздерінің балаларын бас елші ретінде жасақтап, елші аттандырып отырған. Енді осы елшілердің барған кезде бәрі де сол қаттар дайындап апарған. Бұл қаттардың алғашқы қаттарымыз әрине Тот Моңғол тілі деген жазумен жазылған. Бұл Тот Моңғол тілі әрине Моңғол тілінің бір диалекті ретінде айтылады. Қазіргі Моңғол жазуы. Яғни жоғарыдан төмен қарай жазылады. Енді ол жазудың тарихын айтатын болса, бұл жазу кезіндегі соңғы соғыда жазылуы, кезіндегі қазақтың қан жәнегі ұру тайпаларда қолданған жазу. Шыңғыс хан дәуірінде бұл жәнегі Шыңғыс хан тарапынан Моңғол жазуы жасалады, сол кезде осы жазу пайдаланған. Әрине кейінгі Абылай хан тұсында дағы осы жазуды пайдаланған хаттар кездеседі. Яғни Абылай ханның бірінші хатын қазірге дейін зерттелген, бұны жапониялық Оныма Тағағиро деген азамат анау 2006 жылы арнаулы бұл қатты зерттеп мақала жариялаған. Сол қаты қазіргі дейін біздің көре алатын сақталған қатымыз сол Тот Моңғол тілінде жазылған жазумен жазылған қат. Осыны қазір біз көре аламыз. Ал енді ол қаттың түп нұсқасы әрине қазақ жазумен жазылған болуы мүмкін, бірақ ол қазірге дейін белгісіз. Енді осы жазудан басқа қандай жазулар қолданды дегенде, әрине бұл біздің өзіміздің жазуымыз, төл жазуымыз араб парсы әліпбиімен жазылған жазуды қолдандық. Енді бұл араб парсы әліпбиімен жазылған жазу жалпы қазақ халқы үшін бұл аса маңызды бір төл жазу деп айтуға болады. Қазақ жазу мәдениетінде аса маңызды орын алатын жазулардың бірі. Ал бұл қалай жазу дегенде, бұл әрине біздің көп айтатын және араб әліпбиімен жазылған жазу. Кейінгі Ахмет Байтұрсын кезіндегі төте жазудың алғашқы нұсқалары. Яғни Ахмет Байтұрсын осы жазу негізінде реформалап, біздің және ауыз екі тілімізге, қазақтың қазіргі сөйлеу тіліне негіздеп, құрамындағы кейбір таңбаларды реттеп, қолданысқа түсірді. Оның кейінгі жерде бұл төте жазу бізде қолданып келе жатыр. Тіпті қазіргі дейін бұл жазумен қолданған өзіміз қазақ халықтары, әсіресе көрші мемлекеттерде қоныстанған қазақ халықтары осы жазуды қолданып келе жатыр. Мысалы, Қытай қазақтары осы жазуды пайдаланып келе жатыр. Бұл жазу енді біз үшін аса маңызды. Жалпы енді тарихта бұл жазу әсіресе Қазақстанда біз көбінде Шағатай жазу деп атаймыз. Шын мәнінде бұл жалпы Орталық Азиядағы түрік текті халықтардың барлығына ортақ жазу үлгісі. Бұны қазақ халқы да пайдалануға болады, әрине көрші басқа түрік халықтарда пайдалануға болады. Сондықтан біз енді бұны қазіргі кезде және қазақтың өзінің төл жазуы ретінде, ескі қазақ жазуы ретінде пайдаланып жүрміз. Яғни осылай айтылып жүр. Өйткені енді қазақ хандығы тұсында бір енді мемлекет ретінде, хандық ретінде құрылғанда олардың ордаларында жазу болмау, бұл енді мүмкін емес. Сондықтан бұл да біздің аса маңызды жазуларымыздың бірі. Енді бұның маңыздылығы қайда дегенде, жалпы біздің қазақ хандығы дәуіріндегі көп деген дүниелеріміз, әсіресе өзіміздің қазақ хандығы тарапынан жазылған дүниелердің көп сандысы осы жазумен жазылған. Енді қазірге дейін бұл жазудағы дүниелер толыққанды зерттеліп болған емес, енді қолға алынып зерттеліп келе жатыр. Ал енді бұндағы жазылған дүние біздің айтқанда төл тарихымыз. Ал тарихшылар үшін бұл жазудағы ақпараттарды алу, одан пайдалану өте маңызды шаруа. Сондықтан біз бұл жерде әдейі және жазу туралы айта кеттік. Яғни қазақтың ескі жазуы, көне жазу ретінде пайдаланамыз. Бұл жаңа де айтып кеттік, бұл жазудың маңыздылығы және араб парсы әліпбиінен келген жазу. Сондықтан араб парсынан араб тілінен бір 28 таңба, парсы тілінен бір 4 таңбаны пайдаланып қосу арқылы жасалған жазу. Сондықтан ертедегі Орталық Азиядағы түрік халықтары, соның ішіндегі зиялы қауымға ортақ жазу болған. Ортақ жазу болған. Енді әрине қазір
zamanda özgördü, vaqtta öttü. Onsine yazularımızda äri qıylı. Sonundan hazırgı jastar üçün, hazırgı adamlar üçün bul endi onça tanıs emes, biraq sol kezde öte tanıs jazu bolğan. Sonundan bul jazu da biz üçün asa mağızdı deymiz. Endi osı jazu men jazılğan qatlarımız, bizdiñ quşatlarımız jañada aytdı qaz emes dep. Bul dünye äl tolıqqan zerttelgen emes. Äsiresi Resiyge jazılğan, patşalık Resiyge jazılğan qatlar tolıqqan zerttelip bolğan joq. Al endi şığısqa, yağni Sin patşalığının jazılğan qatlarımız qazır bir qatar ülken proyektlermen istelgen. Bul turalı arnaulı monografiyada çıktı. Jalpı qatlarga qarap oturatın bolsa, jalpı bizdiñ sol kezdegi şığıs pen baylanısımızdıñ sonday jaqsı bolğanı sauda sattıktıñ örkündegin bayqay alamız. Köp degen elçilerimiz bar qaytqan, sondağı bargan qay öñirler degende äsiresi biреу Kulja, biреу hazırgı Şäwşek jerlerinde sol kezdegi Sin patşalığının ulıptarı bolğan, osılarga baratın bolğan, onıñ keyin Pekin qalasındağı jäne qanın ordasına барып турган. Осы барыста катка түскөн дүйнөлөр. Энди осылар карайтын болсак, биз энди Абылай хандын дәвр, Абылай хандын өзүнүн жазган жана алардын урпактары, мисалы, Вали хан, Адил жана Губайдулла сынды балдарын жазган, жана урпактарын жазган каттарды карайтын болсак, алардын жалпы саны азыркы дейин 25 парча. Арине бул азыркы дейин зерттелүү. Одан кийин де бул ар кай жалгасуу мүмкүн. Типти байкалмаган зерттелмеген каттарда шығу ықтимал. Бұл енді қазірше біздің айтып отырған сандық мәліметіміз. Енді бұл Абылай қатарын. Енді біздің әйгілі сұлтандарымыздың бірі бұл Әбілпей сұлтан. Жаңа да айтып кеттік, ең алғаш елші бергенде Абылай мен Әбілпей екеуі бірдей елші аттандырған. Бірақ Абылайдың елшісі төртеу, Әбілпейдің үшеу. Өйткені Әбілпей Абылайдың інісі ретінде қаралған, жасы әрине кіші болуға тиісті. Сонтан Әбілпейізде аса білікті ел көсем болған, қазақтың шығыс аймақтарындағы ұру тайпаларды билеген. Сонтан әсіресе Сим патшалығымен қарым-қатынасы өте тығыз болған. Енді қазіргі дейін зерттеулер қарағанда олардың тарапынан жазылған хаттардың саны негізінен белгілі. Мысалы 109 парша хаттың жазылғаны белгілі болып отыр. Әрине бұл Әбілпейіз және оның ұрпақтары жағынан. Әбілпейіздің тарихи деректерде 8 ұлының аты хатқа түскен. Мысалы, Қанғожа, Жошы, Бопы, Ағыдай, және Көгедай, Сәмен, Тайжы тағы. Енді осылар тарапынан жазылған дүниелер ғой. Сондықтан бұларда біздер үшін әсіресе қазақтың, қазақ хандығы дәуірінде қазақтың шығыс аймақтарын зерттеуде, кісі есімдерін зерттеуде, қазақтың әлемдік тарихын зерттеуде аса маңызды дерек көздер деп айталамыз. Енді бұл қаттардың жәнегі қазіргі қазақ тарихын зерттеудегі рөлдері қандай деген сұраққа келетін болсақ, әрине бұлар біздің қазақ хандығы әлемдік тарихын жазуымыз үшін, қазақ хандығы деректерін зерттеу үшін, қазақтың жазу мәдениетін сараптау үшін, қазақ мәдениетін тұрақтандыру үшін, қазақ тарихын өз халқымыздың жазған тарихи деректер негізінен қайталай жазу үшін аса маңызды дерек көздер. Біз енді бұны хаттарды оқу барысында бұған көзіміз жетіп отыр. Өте маңызды және ақпараттар берген. Енді бұлардың мысал ретінде айтатын болсақ, олар жалпы бірнеше және зерттеу бағыттарын айтуға болады. Әрине бірі қазақ хандығының әлемдік тарихын тексеруге тура келеді. Бұл кезде өте маңызды рөл атқара. Енді бірі көрші патшалықтармен болған қарым-қатынас. Соның ішінде бірінші әрине патшалық Ресеймен болған қарым-қатынаста қазақ хандығы, қазақ хан сұлтандары қандай жәнегі рөл атқарды деген мәселелерді талқылағанда, олардың арасындағы нақты байланыс қалай болды деген мәселелерді талқылағанда, бұл хаттардың маңызы аса зор болмақ. Енді бірі сол кезде көрші халықтар, мысалы қазақтар мен жоңғарлардың арасында қарым-қатынас зерттеу үшін де бұл дерек көздер аса маңызды, өте маңызды ақпараттармен қамтиды. Мысалы қазақ жоңғар қарым-қатынасы туралы қазіргі зерттеулерде аз емес,
дей тургамен нактылык карым-катынасты биз осындай жазба деректер негизинде истеүбүзгө туура келетин дүйнө. Энди мисалга айтар болсак, сол кезде казактардын арасында көптөгөн ойраттар болгон. Осылар бир кездери бир орайын тапканда Kazak talasından şeker asıp kaşkanlı adamlar da bolgan. Sol kezde Kazak'tın janegi kandarı, sultandarı olardın artlarından elçi jiberip, olardı kaytaruğa küş salgan. Tipti balların da alıp ketkende, osı pälen bala pälen Kazak'tın balası edi, ol süyögü Kazak degen sekildi kattarda jazıp otırgan. Endi bular neni bildiret degende, sol kezde Kazak kandığı dövründe, Kazak kandar kanday, sultandar jalpı, Kazak memleket tırosunan osınday көрші халықтар мен көрші патшалықтар мен келісім жасасып отырған, яғни олармен тікелей елші жіберу арқылы және секілді мәселелерді шешіп отырған. Енді бір тағы бір қызықты мәселе қазақтар мен және қырғыздардың арасында қарым-қатынасты зерттегенде де аса маңызды рөл атқарады. Яғни бізде енді жалпы қазақ халқы үшін жазба тарихымыз өте аз деп айтуымызға болады. Өзіміздің және Kazak Khanlığı'nın yani 382 yıllık tarihinde yazılgan derek közlerimiz öte tapşı. Mısalı yani kattardı kospağanda. Şimdi osı kan baylanstı Ortalık Aziyadağı Türk Tet Kalkıtlarının özleri karımğatınası kalay bol tegi meseleyin zerttegende şimdi köp tegin tükkülder payda boladı. Yani, çalpı sol kizde kanday karımğatınası sat tegende. Şimdi osınday meseleler zerttegip yani sırın aşı üçün de osı kattardın rölü öte zor bolmaq. Мисалы кейбір қаттарды байқайтын болса, сол кездегі қазақтар мен қырғыздардың арасындағы жәнегі қарым-қатынас болған, олардың арасында кейде жәнегі соғыс болып отырғандығын, оған жәнегі қол бастап кеткендігі туралы деректерді айта аламыз. Мысалы 1786 жылы жәнегі Әбілпейіздің баласы Жошы Сұлтанның жазған бір хаты бар, сонда былай жазады. Жәнегі Қанғожа болып Kırgızga şerik bastap ketip etti deydi. Biz Qaday inim ekemiz üyde edik deydi. Qaday Kudaynın jazumen qaytıs boldı deydi. Söytip mına Şäwşektegi jäne Simbatçanın ulunda uluğuna kat jazadı. Sol kezde osınday akpıratlardı jazgan. Endi biz osı kat arqılı neni bilemiz degende sol kezde jänegi kırgızlar men kazaktardın arasında soğus bolgandığın oğan Qanqoja bopular äsker bastap ketkendigin baykaymız. Al üyde qalgan jäne Qaday қайтыс болады. Оны жошы өзі қатты айтады. Қайтыс болған күні жексенбі, дүйсенбі жерледік дейді. Сонда осындай нақты тарихи ақпараттар, деректерді біз осы қаттардан байқай аламыз. Ал енді тағы бір жәнегі Әбілпейіздің қаты, бұл қат жәнегі 1774 жылдары жазылған 75 жылы. Ол қатта не дегенде, бұл кезде Абылай мен Әбілпейіздің бірігіп Kırgız'a kol basıp barğanı, 20 000 askermen barğanı nakt katıskön. Bunun özü de bizler üçün asa mağızdı tarihi derek. Arin bulay aytqanda bizdin janegi ağız eki tarağan, halk arasında tarağan derektermizbin salıstırğanda kılmey konu öte joğarı derek közü retinde qaraymız. Endi osılardın barlığı da bizdin janegi jazba derek közlerimiz. Kazak halkın tarihin zerttewde, Kazak kandığı tarihin zerttewde asa maŋızdı janegi derek közleri. Bul endi bolaşakta biz hazırda balalar janegi studenttere akırındap üyrene bastadı. Endi bolaşakta bunday zerttewlermen aylansatın jastarımız barğan sayın köbeyet dep oylaymız. Bul zerttew arine bundan keyin de jaqsı jasılat dep oylaymız.